Қорыта айтқанда, бұл чаттың қажеттілігі ол халықпенен, елменен, қоғаммен тікелей байланысқа шығу. Осы жағдайда бізге халықтың көбірек қатысып біздің істерімізге. Соның ішінде жаңағы айтқан мына партияны құру мақсатындағы ынталы топқа мүшелер тарту мәселесі өте маңызды. Ол айтылды, дегенмен қайталап кетейін. Біз қазір мына сот бізді құжаттарымызды қабылдамай тоқтатып тастағандықтан Әділет министрлігінің көмегіменен соны қолдап Тоқаевтың тапсырмасымен бізді өткізбеу үшін жасалған тірлікке байланысты соттасып отырмыз. Сонымен қатар бәрібір жаңағы ынталы топқа мүшелер жинау жалғасып жатыр. Енді бізге өте қажеттілігі ешқандай әділетсіз министрлік те, елмаса басқасы да біздерден ілік таппау үшін ынталы топқа мүше болатындардың видео жібергендігі өте маңызды. Олар мысалға жазылғанда ананы мынаны жоққа шығарса да, видеоны жоққа шығара алмайды. Онда видеода адамның өзінің беті жөні, беті көрініп тұрады, өз аузымен сөйлеген естіп тұрады. Сондықтан оны жоққа шығара алмайды. Сосын жаңа куәлігін көрсетеді. Сондықтан осы видеолар жіберу өте маңызды. Осы чатқа қатысатын азаматтар өздеріңізде осы тұрғыда сол тірлік жасасаңыздар. Сосын айналаңыздағы жанашыр дос жаран жақындарыңыз, туыстарыңыз, тағы басқа адамдарға айтсаңыздар, осы ынталы топқа көбірек қатысып, жаңағыдай жіберіп өздерінің несін телеграм ботқа сол видео арқылы ең бірінші кезекте соны жасаса, бізге ол үлкен көмек болады. Ал енді әрине бұл чаттың көрсетуі алда жалғасады, онда тағы да қосымша қандай бір жаңа сұрақтар болып атса, оларға біздер әрине жауап береміз. Біз тікелей осы байланыста болуға мүдделіміз, бір сөзбен айтқанда. Екі жақты байланыс бізге аса қажет. Біздің ұйымдастыру тобы, сосын мына қазір ынталы топқа кірген азаматтар да қатысып жатыр. Сосын енді қосымша тағы жаңа күштер қосылып жатса, халықтың бізді көбірек қолдап, жаппай қолдап көрсетсе, қолдау көрсетсе, онда біз сөз жоқ, еңбегіміз жемісті болады, нәтижелі болады. Біз міндетті түрде жеңіске жетеміз. Соған ешқандай күмән жоқ.